армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақтармен таныстыру өтейін. Қонағымыздың бірі іргеміздегі Атырау өңірінен келіп отыр және арқадағы Астанадан тағы бір қонағымыз бар. Студиямызға қош келдіңіздер, жалпы Ақтөбе қаласына қош келдіңіздер. Таныстыру өтейін, Тасқарина Долорес Сүндетқызы Атырау қаласындағы Нұрғиса Тілендиев атындағы кіші өнер академиясының директоры және Байтажикова Құралай Амангелдіқызы Астана қаласындағы нөмірі 73-ші физика-техникалық лицейдің директоры. Тағы да қош келдіңіздер студиямызға. Қош көрдік. Және бүгін мынау біздің өңірімізде республикалық семинар басталды. Екі күнге жалғасатын, бүгін және ертең өтеді екен. Осы семинарға жер-жерден Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатырсыздар. Бұл семинар мынау үш тілділік саясаты, біздің елбасымыздың саясаты қазір жақсы жолға қойылған. Барлық мектептерде, лицейлерде, өздеріңіз басқарып отырған академияларда, жалпы жоғары оқу орындарында осындай қазақ, орыс және ағылшын тілдері қоса балаларымызға оқытылып жатыр. Осы жұмыстар қазір қалай жүргізіліп жатыр? Екі оқу орнының тәжірибесінде атап өтейік, ақпарат беріп өтейік. Сөз кезегі өзіңізге берейік. Олай болса, Долорес Сүндетқызы, Атырау қаласында өзіңіз басқарып отырған академияда өнер адамдарын дайындайсыздар, жұлдыздар дайындайсыздар біздің сахналарымызға. Осы жұмыста ағылшын тілінің, орыс тілінің, қазақ тілінің бірге жүруі қаншалықты деңгейде қажет және қазір осы жұмыстар қалай жүріп жатыр? Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Енді бұл бүгінгі басталған жаңағы күнгі семинар жұмысының жалпы бүгінгі күнгі мәселе өте өзекті мәселеге тіреліп тұр. Соны біздің кіші өнер академиясында бұл мамандандырылған мектеп біз дарын орталығына қарайтын осы мектептің жалпы жұмысында бұл үш тілділік өте қажет етеді. Жалпы өнер мен бірге жалпы білім беретін мектеп қатар жүргендіктен қазіргі күнде біз мұғалімдердің білім жетілдірумен қазір бастап кеттік. Жалпы кіші өнер академиясы Европаға шығып кеткен 17 жылдай болды біздің Европаға өнерімізбен танытқан қазақ елін. Сондай мектеп біз сол жерге барғанда, осыдан 20 жыл болған ашылған академия, 17 жыл бұрын Европаға аттап бастаған кезде тілдің керек екендігін біз жақсы түсіндік. Ол жерде жаңағы өзің өнеріңді танытып қана қоймайсың, ол жерде тәжірибе алмасу керек, жан-жақтан келген өнер адамдармен сөйлесу керек, сол жерде жаңағы тілдің керек екендігін сол кезден бастағанбыз біздер. Жайлап-жайлап оқушыларымыз, балаларымыз, ата-аналар арқылы тілді дамыта бастады. Енді қазіргі өзекті мәселені үкімет алдымызға қойып берген кезде енді жақсы дамып келе жатыр. Жалпы облыс көлемінде бұл өзекті мәселені көтеріп отырмыз. Әрине, тіл білу бұл әр азаматқа болашағын ашады. Басқа мемлекеттермен, басқа елдермен араласу осындай бір жағдайларда қажет. Мәселен, айтып өтейін, өзіміздің Димаш Құдайберген осы жергілікті Ақтөбенің жұлдызы Қытайда өнер көрсетті. Мәселен, Қытай тілін біліп жатса, өте жақсы. Одан кейін қазір енді Франция сайын деп жатыр, сонау ақшқа кетеді деген әңгімелер тарап жатыр. Әрине, ағылшын тілін біліп жатса, француз тілін қосымша біліп жатса, бұл өте қажет. Оның ішінде өнер адамдарының гастрольдік сапарлары болады жер-жерге. Ал жаратылыстану ғылымындағы тіл жөнінде айтып өтсеңіз өзіңіз, Құралай Амангелдіқызы. Жақсы. Мынау қазақ атамыз айтқан екен, жеті түрлі білім біл, жеті жұрттың тілін біл. Енді одан артық ешкім ештеңе деп айтпас. Ендеше қазіргі таңда мына жаһандану кезеңін бастан кешіп отырған жағдайда қанша тіл білсек те артықтық етпейді. Әрине, бірінші орында өзіміздің ана тіліміз, мемлекеттік тіл бірінші орында. Оған деген махаббатымыз, оған деген сүйіспеншілігіміз әрине бірінші орында болады. Бірақ тек қана үш тіл емес, өзге тілдің бәрін біліп, өз тіліңді құрметте деп Қадыр атамыз айтқандай. Бізде де мына мектебіміз физика-техникалық лицей болғандықтан біз болашақ технократтар дайындап отырмыз. Бұл да біздің еліміздің президентінің жолдауында осыған маңызды рөл беріп, болашақ осы инженерлердің заманы, болашақ технократтардың заманы деп отырған кезде біз үшін де әрине үш тілде білім беру өте маңызды. Оның ішінде біз білеміз, ғылымның 80% ағылшын тілінде жасалады.
Сондықтан да түп нұсқасымен танысу үшін бала білімді тез алу үшін, жылдам алу үшін әрине ағылшын тілін білген өте маңызды, қажет. Міне сондықтан бізді мектебімізге 3 жыл болса да, осы 3 жыл бойы бізді осыны бір тұжырымдама негізінде үш тілде білім алуды жүзеге асырып келе жатамыз. Бұл да бір жақындану процесінің бір түрі. Қазір енді мына латын әліпбиіне көшеміз деп жатырмыз. Бұл да осы жақынданудың бір жолы. Соны жақындата түседі, одан сайын. Ал оқу орындарында ортақ сұрақ қойып отырмын. Жалпы оқу орындарында осы үш тілділік саясатты жетілдіру қаншалықты деңгейде? Қандай пәндер осы үш тілде бірге оқытылады? Мәселен, өнерде. Өнерде барлық пәнмен біріктіріледі. Алдымен гуманитарлық пәндер бізде, техникалық пәндер бәріне де ол үш тілде оқытылады. Сол мамандарды қазір осы күні кеше химия, биология, информатика мамандарын біз үш тілде оқытуға курсқа жібердік. Оқытушыларды. Енді мамандық дайындайтын мұғалімдер, олар осыдан кейін барады. Олар өздіктерін. Қайдан оқып келіп жатыр? Өрлеу орталықтарында, облыстарында. Өзіміздің Қазақстаннан. Енді бізде шет мемлекеттерге барып оқып келіп жатқан мұғалімдер де бар. Шет мемлекеттерге курстарға барып. Ол енді ары қарай жетілдіре береміз. Ол өнер бағытында, жаңағы музыка бағытында, би бағытында. Ол тіл деген, мен бидің тілі әуелден, ол ортақ тіл. Француз тілінде, ағылшын тілінде беріледі. Сондықтан бұл өнерге жақынырақ кішкене үйреніп кетуге. Енді жаратылыстану пәндері бойынша жалпы терминдер біз қиындау екенін білеміз. Бұл жағдайда қалай мәселелерді шешіп жатсыз? Енді негізгі үш тілділікке көшердегі ең үлкен мәселе бұл ағылшын тілін бірінші сыныптан өте жоғары деңгейде оқыту. Яғни бірінші сыныптан жоғары деңгейде оқыған бала ол 7-ші сыныпқа барғанда оған жаралыстану пәндерін ағылшын тілінде оқу жеңілірек болады. Міне бізде де қазір 2019-2020 жылдан бастап сатылап жаңа ағылшын тіліне жаралыстану пәндерін оқыту басталады. Міне соған үлкен дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өзіміздің мектебімізде де ол жаралыстану пәндерінен беретін мұғалімдер дайын қазіргі уақытта да жүргізіліп жатыр. Оқулықтар жеткілікті ғой. Оқулықтар қазір енді оқулықтар мәселесі шешіліп жатыр. Министерство тарапынан шешіліп жатыр. Және қазақ түрік лицейлерінің оқулықтары бар. Осы тараптардан негізі қолға алынып жатыр қазір. Бұл үш тұғырлы тіл саясаты бізде көп жылдардан бері тәжірибеде бар. Қазіргі нәтижелер, біз қандай нәтижеге келіп отырмыз қазір? Қолдану соны, ары қарай дамытып жұмыс жасау. Еркін сөйлей алады балалар. Иә, еркін сөйлейді. Енді қазір еркін сөйлейді ғой балалар. Жалпы осы жаңалықты мына көпшілік халық сынамай, соны қолға ары қарай жалғастырып кету жұмыла жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Ата-аналар түсіну керек, біріншіден халық түсіну керек. Қазір бізде бар ғой бір жаңалық ашса, соны сынайды. Тек қана соның бір басқа жаққа қарай бұрушылық болады, ол дұрыс емес деп ойлаймын мен. Қазіргі жап-жас балалар, кішкентай мектепке келген балалар, ол не нәрсені болса да үйреніп алады. Дұрыс айтасыз, жалпы қазір балалар мектептегі біліммен шектеліп қоймайды, түрлі курстарымыз бар, түрлі оқу орталықтары бар, балалар өздігімен. Қазіргі заманның жастары, балалар ұмтылыс бар, балаларда бір затқа үйренейін, бір дәрежемді жоғарылатайын, бір жетістікке жетейін деген балаларда ұмтылыс бар. Демек, біздің балаларымызда бұндай ұмтылыс болса, әрине, біз өзіміздің дегенімізге жетеміз. Нәтиже әрдайым болады. Сіздерге алғысымыз шексіз, сонау алыстан келіп, және біздің арнамызға келіп, осылай сұхбат бердіңіздер, ақпараттарыңызбен бөлісіп отырсыздар. Әрдайым Ақтөбе жері сіздерді күтеді. Келіп тұрыңыздар, бізге есігіміз әрдайым ашық. Жақсы жаңалықтармен бөлісіп тұрыңыздар. Рахмет.
Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген Астана қаласындағы нөмірі 73-ші физика-техникалық лицейдің директоры Бай Тәжекова Құралай Амангелдіқызы және Атырау қаласындағы Нұрғиса Тілендиева атындағы кіші өнер академиясының директоры Тасқарина Долорес Сүндетқызы. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.